Қазақ халқының тарихын тереңірек зерделеуді мақсат еткен бабалар ізімен ғылыми экспедициясы өз сапарын жалғастырады. Сапар Ысқақұлы бастаған топ бұл жолы Грузия, Әзірбайжан, Иран және Түркия елдерін аралап, осы мемлекеттермен қазақ ұлтының тарихи байланысын зерделеді. Грузияда экспедиция мүшелерін ел президенті Салом Зурабишвили қабылдады. Кездесуге тараптардың бірлескен зерттеу жүргізу жоспары талқыланбақ. Сонымен қатар Әзірбайжан, Иран және Түркия елдерінде этникалық қазақтармен кездесулер ұйымдастырылып, түрлі жәдігерлер мен кітаптар, археологиялық ескерткіштердің тарихы тереңінен зерттеліп, оларды сақтау жолдары қарастырылады. Грузияның президентімен біз кездескен уақытында оған мен қоятын тілегім: Грузияның территориясындағы өте көп балбалдар, түрік тұқымды елдер, оның ішінде қыпшақтардың, әсіресе мынау бұрынғы соғыс уақытында қайтқан адамдар басына қоятын белгі тас, құлыптас деп айтуға болады. Олар әртүрлі түрмен істеген, адамның түрін салған жануарлардың, қой, жылқы, сол сияқты. Вот. Солар көбісі қазір дұрыс сақталмай жатыр. Көбісі ұрланып жатыр, қирап жатыр. Енді соларды үкіметтің қорғауына алу. Біздің институттар бірімен бірі қарым-қатынас жасау керек.